Карантин кезінде борышы барлардың жарығы қиылмайды. Бұл туралы бүгін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының жетекшісі Ұлантай Үсенов ресми түрде мәлімдеді. Алайда бұл қарыздар кешіледі деген сөз емес. 2 наурыздан бастап Қарағандыда барлық абоненттік сайттар мен коммуналдық кәсіпорындардың кассалары жабылған. Енді бұл сала мамандары тұрғындардан қашықтықта банктердің немесе терминалдардың мобильді қосымшалары арқылы төлем жасауларын сұраған. Егер тұтынушы мұны өздігінен жасай алмаса және оған көмектесетін адам табылмаған жағдайда олар абоненттік сайттарға тағайындалған қызметкерлерге қоңырау шалса болады. Барлық коммуналдық компаниялар карантин кезеңінде көптеген адамдар жұмыстан айырылып, тұтынушылар қаржылық қиындықтарға тап болғандығына түсіністік танытып, төлемдерді кейінге қалдырған. Коммуналдық сала қызметкерлері жеке және заңды тұлғаларға қарыздары үшін айыппұлдар мен өсімпұлдарды өндірмеуге уәде береді. Алайда төлем жасау мүмкіндігі бар адамдар төлемдерін жалғастыруы керек. Сондай-ақ мамандар әлеуметтік желіде және телефон арқылы кеңестер беруді жалғастырады. Нөмірлер арнайы веб-сайттарда, түбіртектерде және әлеуметтік желілерде көрсетілген. Алматылықтарға төлемдер жыл соңына дейін, ал қарағандылықтарға төтенше жағдай аяқталғанша қарастырылған.